Дизайнерлер жасөспірімдердің пойыздағы домбыра тартқаны әлеуметтік желі қолданушыларын тамсандырып жатыр. Видео авторының жазбасына сүйенсек, домбырашылар ансамблі Адай күйін Қызылорда мен Шымкент аралығына орындаған іспетті. Пойыздағы жолаушылардың қандай сезімде болғаны белгісіз, ал бейне жазбаны көргендер жеткіншектердің өнеріне тәнті болып пікір жаудырып жатыр. 500 мыңнан аса қаралған видеоға 50 мың адам лүпіл басқан. 3 мыңнан астам пікірдің ішінде Қазақстанның болашағы сендерсіңдер деген ерекше жазба көзге түседі. Бір оқырман жас домбырашылардың Шымкенттегі Қарақат мектеп студиясының шәкірттері екенін атап өтті. Өнерің өрге жүзсін.